Әлия Молдағұлова атындағы облыстық музейде Ауған соғысы ардагерлерінің қатысуымен тағылымды шара өтті. Аталған шарада студенттер мен жауынгерлер болды. Ардагерлер жастарды отанды құрметтеуге, қорғауға үндеді. Бейбіт күннің қадірін біліп қоғам үшін қызмет етуге шақырды. Айта кетейік, облыста Ауған соғысы ардагерлерінің бастамасымен құрылған бірнеше бірлестік бар. Олар бүгінгі жас ұрпақ тәрбие жұмысына барынша атсалысып келеді. Осы кездесудің бәрі сол жастармен кездесу, оқушылармен кездесу, сол біздің жастарға насихаттау, соғыстың қандай қиындығы екенін айту, патриотизм, елдің сүйу сондай шаралар өткіземіз. Ауған соғысының ардагерлер ағаларымыз, аталарымыз соғыс кезіндегі ерліктерін өткен ұрпаққа, келер ұрпаққа өнеге болатын істерін айтып, естеліктерімізге жеткізіп жатыр. Осы ағаларымыздан, ерліктерден алатын біздің өнегеміз үлкен көп. Алдағы уақытта еліміз үшін, жеріміз үшін тайсалмай еңбек етуге, сол үшін ерлік көрсетуге бізді құштарлығымызды арттырып, өздерінің өнегелерін жеткізіп жатыр.